Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – жоғарғы тыныс жолдарының бактериалдық инфекция қоздырғыштары – дифтерия, туберкулез, көкжөтел, менингококк инфекциясы. Олардың морфологиялық және антигендік сипаттамасы мен микробиологиялық диагностикасы. Коринобактериялардың жіктелуі. Коринобактериум тұқымдастығы Коринобактерия цея, Коринобактериум тустастығына жатады. Және ол үш бөлімнен тұрады. Өсімдіктер үшін патогенді, жануарлар мен адамдар үшін патогенді және патогенді емес түрлері. Біз адам патологиясында клиникалық маңызы бар коринобактерияларды қарастырамыз. Олардың негізгі 8 түрі болады. Коринобактериум дифтерия, коринобактериум ксерозис, коринобактериум риналия және тағы басқалар. Коринобактериум дифтерияның өзінің биологиялық үш серуары бар. Коринобактериум дифтерия гравис, коринобактериум дифтерия митис және дифтерия интермедис. Енді біз қарастыратымыз дифтерия ауруы. Дифтерия ауруы бұл фибринозды қабықтар мен интоксикация пайда болуымен жұтқыншақтың, көмейдің, кеңірдектің немесе басқа мүшелердің спецификалық қабынуымен сипатталатын жедел токсикалық инфекция. Коринобактериялар грамм 10 тік немесе сәл иілген, дұрыс емес пішінді таяқшалар. Шеттері доғалданып, дөңес болып келеді, немесе қолшоқпар тәрізді пішінде болады. Екі шеттеріндегі жуандаулар бұл жасуша ішінде орналасқан валютин дәндеріне байланысты. Бұл валютин дәндері қоректік зат қоры болып табылады. Коринобактериялар қозғалмайды. Бір-біріне бұрыштап орналасқан латын әрпіне ұқсас орналасады. Нейстер әдісімен бояған кезде валютин дәндері көк қара түске боялады. Ал таяқшаның денесі құрамындағы везувинге байланысты ашық қоңыр немесе сары түсті алады. Полиморфты L-формала және микрокапсула түзеді. Дақылдық қасиеттері. Коринобактериум дифтерия факультативті анаэроб. Өсудің оңтайлы температурасы 37 градус, оңтайлы pH ортасы 7-6. Өсіру үшін оларға арнайы элективті орталар қажет. Оларға Ру, Лефлер, телуриті бар орта, Клауберг, Тинздаль орталар жатады. Қан мен сары суы бар арнайы қоректік ортада дифтерия таяқшасы гемолизин шығару қабілеті бойынша колониялардың үш түрін береді. Гравис биоварында 24 сағат инкубациялағаннан кейін сұр немесе қара бұлыңғыр түсті R колониялар береді. Олар маргаритка гүліне ұқсайды. Және ол бұл колонияларға микробиологиялық ілмек тигізген кезде шашырап бөлініп кетеді. Келесі метис биоварында 24 сағат инкубациялағаннан кейін қара сұр түсті тегіз S колониялар түзіледі. Олардың диаметрі 1-2 мм болады. Интермедиус биоварында бұларда S колониялар және R колониялар түзіледі. Диаметрі 1 мм болатын қара сұр түсті. Келесі слайдта тығыз қоректік ортада және сұйық қоректік ортада дифтерияның өсу сипаты берілген. Коринобактериялардың антигендік қасиеттері. Дифтерия бактериясының екі негізгі антигені бар. Ол О антиген және К антиген. К антигендері құрылымы бойынша бірнеше серуарларға бөлінеді. Ал оның жетеуі негізгі және төрт қосымша. Таксигенді штамдары 9 серуар, серотип серовариантқа ие таксигенді емес, екі серовариантқа ие болады. Биохимиялық қасиеттері мына слайдта көріп тұрғандарыңыздай әртүрлі көмір суларды ыдырату қабілеттілігіне байланысты жіктеледі. Коринобактерияларының резистенттілігі. Спора түзе алмауына қарамастан, дифтерия таяқшасы қоршаған орта факторларына төзімді. Бұл қасиетке олар құрамында кездесетін балауыз тәріздес зат коринамикалат арқасында ие. Төменгі температураға тұрақты, ал жоғарғы температураларда олар тез өледі. Патогендік факторлары.
клиникалық көрініс беретін патогендік факторына дифтериялық экзотоксин жатады. Бұл экзотоксин, оның екі түрі фракциясы бал, токсигенді емес штамы және токсигенді, немесе уытты штамы деп атаймыз. Токсигенді емес штамы бізде сау адамдарда, немесе жаңағы осы бактерияны тасымалдаушы адамдардан бөлініп алынады. Ал дифтерия ауруын тек қана токсигенді штамдар ғана қоздыра алады. Бұл токсиндердің пайда болуы, бұл бактериялардың лизогенизациясымен, яғни оларда профагтың болуымен байланысты болады. Енді патогендік ферменттері. Патогендік ферменттеріне ДНКаза, нейраминидаза, дермонекротоксин, сосын темір байланыстыратын ақуыздар жатады. Олар колонизациясымен және инвазиясына жауап береді. Келесі патогендік ферменттері кірпікшелер, пилилер және фимбрия. Бұлар жабысуға, макроорганизмнің клеткасына жабысуға көмек береді. Және корт фактор, бұл макроорганизм жасушаларының тыныс алу процестерінің фосфорлануын бұзады. Келесі дифтерияны диагностикалау алгоритмі. Зерттеу материалы ретінде жұтқыншақта болатын қабықшадан, немесе пленкадан, мұрын жұтқыншақтан, көз, тағы басқалардан бөлінді аламыз. Оларды бактериоскопиялық зерттейміз, және бактериологиялық зерттеуден өткіземіз, және ферментативтік белсенділіктерін анықтап, сирологиялық реакциялар жүргіземіз. Бактериологиялық әдіс 4 этаптан тұрады. Бірінші этапта біз зерттелетін материалды жұтқыншақтан, мұрыннан және атиптік локализация орындарынан жағындаламыз. Оны 2-3 сағаттың ішінде лабораторияға жеткіземіз. Осы лабораторияға жеткізілген материалдан біз қоректік элективті және қоректік орталарға себінді жасаймыз. Екінші күні 24 сағатқа инкубациялаймыз. Екінші күні осы қоректік орталарда өсіп шыққан колониялардан, күдікті колониялардан біз жағынды жасап, Лефлер бойынша, Грам бойынша, Нейсер бойынша бояп микроскоптан қараймыз. Ол жерде біз жоғарыда айтып кеткендей, дифтерияның жаңағы морфологиялық құрылымын көруімізге болады. Бұл жаңағы X, V немесе әртүрлі орналасқан таяқшалар, грамм 10 таяқшалар және олардың жаңағы шеттеріндегі полюстеріндегі валютин дәндерінің қанық боялуын көреміз. Екінші, токсигендігімен және цистиназаға сынамалар қою үшін қоректік орталарға себін жасаймыз. Және таза дақылын алу үшін қиғаш агарға себін жасаймыз. Оны термосатқа қоямыз. Үшінші этап осы таза бөлініп алынған таза дақылдың морфологиялық тинториалдық қасиеттерін және биохимиялық белсенділігін анықтау үшін сахароза, глюкоза, крахмал, мачеминаға егінді жасаймыз. Және пизу сынамасын жасаймыз. Осы таза дақылдан бөліп алып. Төртінші күні осы биохимиялық қасиеттерін есепке алып, идентификациялаймыз. Пизу сынамасында мына суретте көріп тұрғандарыңыздай, жаңағы қоңыр қара түсті шөгінді немесе шаншу түрінде өскен қоңыр аймақты көреміз. Сосын бұның токсигендігін анықтау үшін гелді прецепитация реакциясын жүргіземіз. Мына слайдта цистиназаның болуына оң пизу сынамасы көрсетілген. Бұның жүру процесі ет пептонды агарға цистин және сірке қышқылын қорғасынды қосамыз. Соны мынау пробиркаға құйып, ол жерге күл бактерияларын уколмен себінді жасаймыз. Нәтижесінде осы укол ізі бойынша және оның айналасында ортаның қарайуын байқаймыз. Бұл жерде күкірт сутегіні, цистинозды ыдыратып, күкірт сутегі шығарылады. Ол индикатормен әрекеттесіп,
жаңа қорғасын сульфатын құрайды. Соның нәтижесінде қою қара түсті қосылыс пайда болады. Бұл слайдта уреазаға сынама, ЗАГС сынамасы көрсетілген. Бұл жерде қызыл фенол индикаторлы және несеп зәрлі орта көрсетілген. Уреаза болған жағдайда бұл орта қызарады. Бұл оң нәтижені көрсетеді. Мына слайдта нитроредуктаза белсенділігін анықтау көрсетілген. Тест нитраттарды нитреттерге қалпына келтіру қабілетін анықтауға мүмкіндік береді. Дифтерия таяқшасының токсигенділігін анықтау үшін гелдегі прецепитация әдісі қолданады және теңіз шошқасына күл таяқшасын, күл бактериясын жұқтыру арқылы және тікелей емес гемагглютинация реакциясы арқылы жасалынады. Иммунитеті. Ауырғаннан кейін тұрақты гуморальдық антитоксикалық иммунитет қалыптасады. Жаңа туылған нәрестелерде анасынан берілген иммунитет 5-6 айға дейін сақталынады. Вакцинадан кейінгі иммунитет бұл 3-5 жасқа дейін жергілікті түрде ұзаққа созылады. Алдын алу, дифтерияның алдын алу. Бұл алдын алу үшін бұл АДС адсорбцияланған дифтерия сіреспе анатоксині және АКДС адсорбцияланған көкжөтел дифтерия және сіреспе вакцинасы препараттары қолданады. Бұлар 3 айлық жастан бастап балаларға екпе түрінде жасалынады. Және АДС анатоксин арқылы ревакцинация жүргізіледі. Микобактериялар. Микобактериялардың жіктелуі. Тұқымдастығы микобактериация, туыстастығы микобактериум, түрі микобактериум туберкулезис. Бұл микобактериум туберкулезис негізгі түрі, негізгісі адамдық типі, адамда кездесетін. Және бұдан басқа бірнеше микобактериялар түрлері бар. Микобактериум бовис, микобактериум африканум, микобактериум авиум. Бұлар негізгі жаңағы ауру тудыратын патогенді түрлері. Және де басқа жаңағы туберкулездік емес микобактериялар кездеседі. Туберкулез. Туберкулез төмпешік деген мағынаны білдіреді. Латынша микобактериялар туғызатын жұқпалы ауру. Әртүрлі ағзалар мен жүйелерді, оның ішінде өкпе, ас қорыту, зәр шығару жолдары, және тері, сүйек және тағы басқа жүйелерді зақымдаумен сипатталады. Туберкулездің морфологиясы. Олар жіңішке, түзу немесе сәл иілген грамм оң полиморфты таяқшалар. Кейде мицелий түрінде жіпше тәрізді немесе тармақталған пішінде құрайды. L формалары. Бұлар организмде ұзақ уақыт тұрақтануы және туберкулезге қарсы иммунитетті тудыруы мүмкін. Құрамында әртүрлі мөлшердегі 2-ден және 12 дәнге дейін болатын түйіршікті цитоплазмасы бар. Бұларды мух түйірлері деп те атайды. Бұлар қозғалмайды, споралар мен капсула түзбейді, бірақ микрокапсуласы болады. Туберкулез таяқшасының құрамында микол қышқылы липидтер және майлы балауызды заттар көп болғандықтан бірнеше қасиеттерге ие. Әдетте олар анилин бояуларымен нашар боялады. Және сыртқы орта факторларына, қышқылға, сілтіге, әртүрлі дезинфектанттарға төзімді. Сондықтан бұларды Цил-Нильсен және Мух-Вайс әдістері бойынша бояймыз. Цил-Нильсен әдісі бойынша бояған кезде олар ашық қызыл түске боялады, Мух-Вайс бойынша күлгін түске боялады. Дақылдық қасиеттері. Микобактериялар бұл аэробтар және факультативті анаэробтар. Бұлар баяу көбейеді. Жасушаның бір бөлінгені бұл 15-18 сағатқа созылады. Жасуша қарапайым екке бөліну арқылы көбейеді. Және микроколониялар сұйық қоректік ортада 5-7 тәуліктен кейін көрінеді, ал тығыз қоректік орталарда олар 12-20 тәуліктен кейін қайнап пайда болады. Жылда өсетін түрлері 7 күннен аз болады. Бұларға микобактериум флекси және смигматис жатады. Баяу өсетін түрлері бұл 4-6 аптаға созылады. Бұларға негізгі микобактериум туберкулезис, бовис және африканум жатады. Микобактериум туберкулезис өсу үшін құрамына көмірсулар, азот, фосфор, магний, калий бар қоректік орталар, арнайы қоректік орталар қажет. Бұл микроорганизмдер көбею үшін өсу факторларын қажет етеді. Бұл
аталып отырған өсу факторларға мына витамин В тобына кіретін құрылымдар, биотин, никотинамид және де басқа заттар жатады. Микобактериум туберкулезисті дақылдандыратын қоректік орталардың ішіндегі кең тарағаны бұл Левенштейн Йенсен ортасы, Фин 2 ортасы, және Мидлбургтың әртүрлі тығыз орталары, синтетикалық, жартылай синтетикалық сотын орталары, Дюбо, Проскауэр, ГЭК орталары жатады, пайдаланылады. Микобактериум туберкулезис тығыз ортада құрғақ, кілегей, эр колониялар түзеді. Олардың түрі гүлді қырық қабатқа ұқсайды, немесе жайылған сүйел тәрізді болады. Және иісі жағымды карамель сияқты иіс береді. Сұйық қоректі ортада олар түтіктің шетіне көтерілген құрғақ пленка түрінде өседі. Уақыт өте келе 2-3 аптадан кейін олар әжімді эр пішінді колониялар қабат түзеді. Туберкулез микобактерияларының биохимиялық белсенділігі әртүрлі, сондықтан оларды бір-бірінен және қышқылға тұрақты сапрофиттерден шартты патогенді микобактериялардан ажыратуға мүмкіндік береді. Шартты патогенді микобактериялар мен қышқылға тұрақты сапрофиттердің каталазасы термостабилді, ал туберкулез қоздырғышының каталазасы термолабилді болады. Патогенді микобактериялар көп мөлшерде никотин қышқылын немесе ниацинді түзеді. Олар сұйық қоректік ортада көп мөлшерде жиналып, калий, цианиді мен Б хлорамин ерітіндісімен бірге дақылды ашық сарғыш түске бояйды. Және микобактериум туберкулезі нитраттарды нитриттерге ыдыратады. Микобактериялар спора түзбейтін бактериялар арасында қоршаған ортадағы қолайсыз факторларға аса тұрақты болады. Бұлар басқа микробтар тәрізді дақылданбайтын түрлерге айналуы мүмкін. Соған байланысты бұлар қоршаған ортада көп уақыт сақталады. Туберкулезден кейінгі иммунитет бұл тұрақсыз. Және организмде микобактериялар ұзақ мерзімде тұрақталған кезде ғана қалыптасады. Алдын алу. Туберкулездің арнайы сақтандыру әдістері. Оларға тірі вакцина, аттенюрленген тірі вакцина БЦЖ бактериясы жатады. БЦЖ вакцинасы жатады. Ал спецификалық емес алдын алуға ауруды ерте анықтау, және гигиена ережелерін сақтау, ауру адамдарды диспансерлеу және халықты кеңінен профилактикалық тексеру кіреді. Туберкулезге зертханалық диагноз қою бұл микробиологиялық әдістерге сүйеніп жасалынады. Оған ол зерттеу әдістеріне микроскопиялық зерттеу, бактериологиялық, биологиялық, серологиялық және тері аллергиялық және молекулалық биологиялық әдістер жатады. Ал зерттеу материалы ретінде біз қақырық, аспират, бронх және асқазанның шайындысы, эксудаттар, операциядан кейінгі материалдар алынуы мүмкін. Бұл материалдарды зертханаға жеткізу үшін жеткізу кезінде күн сәулесінен, ыстықтан қорғау қажет. Микроскопиялық әдісі бұл кең таралған қарапайым әдіс болып табылады. Оның ерекшелігі тез нәтиже беруінде. Бірақ бұның микроскопиялық әдістің мүмкіндігі төмен. Жасалған жағындыдан біз бірең сәрін ғана микобактерияларды көреміз. Ал көп бактериялар көру үшін жаңа алынған материалдың 1 мл мөлшерінде 10 мыңнан 100 мыңға дейін бактерия жасушасы болу керек. Сол үшін біз бактерияларды көбейту үшін және оны байыту үшін әдістер қолданамыз. Ол әдістерге гомогенизация және флотация, центрифугалар әдістері жатады. Бактериологиялық әдіс. Бұл дақылдық әдіс бұл микроскопиялық тәсілге қарағанда жоғарғы сезімталдықпен сипатталады. Таза дақыл бөліп алу үшін 1 мл зерттеу материалында 20 және 100 микроб саны болса жеткілікті. Және бұл патологиялық заттан Левенштейн, Йенсен, Фин қоректік орталарына себінді жасап, 3-8 аптадан кейін бұлардың таза дақылын бөліп алуға болады. Және алынған таза дақылдың биохимиялық қасиеттерін зерттеп, идентификациялап, және антибиотиктерге сезімталдығын анықтауға мүмкіндік береді. Жедел диагноз қою үшін микродақылды Прайс Школьников әдісі бойынша зерттейміз. Бұл үшін заттық әйнектің бетіне жаңағы алынған материалды жағып,
күкірт қышқылымен өңдеп, натрий хлоридін ертісімен шаямыз. Цитратты қан қосылған қоректік ортаға салып қояды. 3-4 күн өткеннен кейін, 37 градуста инкубациялы ағанан кейін, 3-4 күн әйнектегі препаратты цирнильсин әдісімен бояп, микроскоптан қараймыз. Бұл кезде біз микобактериялардың, сүретте көрсетілгендей, өрілген шаш түрінде өскендігін көреміз. Биологиялық әдіс теңіз шошқаларына биологиялық сынама қою, туберкулезге диагноз қоюдың осы классикалық әдістердің бірі болып табылады. 1 мл клиникалық материалды жануарға тері асты немесе құрсақ ішіне жұқтырады. 5-10 күннен кейін жануарда лимфаденит дамиды. Және функцияда микобактериялардың саны көп болады. 3-4 аптадан соң туберкулез инфекциясын туберкулин сынамасымен анықтауға болады. Ал жануарлар 1-2 айдан кейін жайылған инфекцияның түрінен өлімге ұшырайды. Сонымен қатар КБР, агглютинация реакциясы, тікелей емес гемагглютинация реакциялары сияқты серологиялық әдістер қолданылады. Және сонымен қатар иммунды ферментті анализ жасалынады. Келесі әдіс бұл молекулалық биологиялық әдіс ПТР, полимеразды тізбекті реакция. Бұл гендік диагностиканың заманауи әдісі болып табылады. Бұл әдіс 5-6 сағаттың ішінде диагностикалық материалдың ішіндегі микобактериялды идентификациялауға мүмкіндік береді. Келесі әдіс тері аллергиялық әдіс. Бұған манту сынамасы тері ішіне енгізіледі, кох сынамасы тері астына енгізіледі және пирке сынамасы теріге енгізіледі. Бұлар халықты ауқымды скринингтік тексерулер жүргізуге мүмкіндік беретіндіктен оның ерекше маңызы бар. Микобактериялардан алынған препараттың шағын дозаларын енгізуге негізделген. Манту сынамасының нәтижесін төменде көрсетілген көрсеткіштер бойынша тексеруге және ескеруге болады. Бардателлалар, көкжөтел. Көкжөтел бұл бардателла пертусис қоздыратын, ұстамалы спазматикалық жөтелмен сипатталатын жұқпалы ауру. Оны 1906 жылы Бордо мен Жангу осы көкжөтел қоздырғышының таза дақылын бөліп алып, негізгі қасиеттерін анықтаған. Тұқымдастығы түсініксіз. Ал туыстастығы бұл бардателла түрлеріне бардателла пертусис, парапертусис және бронхисептика жатады. Бардателла пертусис, пертусис морфологиялық қасиеттері. Бұлар ұсақ, сопақша, грам теріс, ұшы жұмырланған таяқшалар болады. Спорасы талшығы болмайды, микрокапсула түсуі мүмкін. Толуидин көгімен бояған кезде бұлар биполярлы орналасқан дәндер анықталады. Кейбір түрлері 37 градус температурада қозғалғыштыққа ие болуы мүмкін. Бардателлалардың дақылдық қасиеттері. Бұлар аэробтар және қоректік ортаға талғамды болады. Бұлар қоректік ортада өсу үшін амин қышқылдары, көмір немесе альбумин қосылу қажет. Дақылдандырған кезде Бордо Жангу агарында глицерин картоп қан агарында сұр кілегей колониялар түзеді. Ал казеинді көмір агарда колониялар сынап тамшылары ретінде көрінеді. Қанды агарда гемолиз аймағы пайда болады. Және бардателлалар RS трансформациясымен жүреді. Аурудан алғаш бөлінген дақылда бұлар S пішінді колониялар түзеді. Олар вирулентті болады және токсин түзуге қабілетті. Енді қоректік орталарға көп пассаж жасау нәтижесінде бардателлалар авирулентті R пішінге өтеді. Осы жағдайда бұлар аралық кезеңдерден өтіп отырады. Биохимиялық қасиеті, бардателлалардың биохимиялық қасиеті белсенді емес, биохимиялық қасиеті жоқ. Бардателлалар, бұлар организмнен тыс ұзақ сақталмайды. Олар қоршаған ортаға өте төзімсіз. Құрғақ кептірілген қақырықта бірнеше сағатта өледі. Және 55-55 градусы 30 минутта өледі. Және де әртүрлі ультрафиолет сәулелесіне, химиялық антисептиктерге, антибиотиктерге өте сезімтал. Бардателланың антигендері
Олар жалпы У антиген және әртүрлі спецификалық антигендерден тұрады. Бардателаларда жалпы 14 антиген болады, олар агличиногендер деп атайды. Олардың жетеуі жалпы негізгісі, олар барлық түрлерге ортақ, ал басқалары тек түрлері болып табылады. Патогендік факторлары бардателалар бұлар қызба тудыратын эндотоксин бөледі. Олар антифагоцитарлық белсенділікке ие және адгезиндер болады. Оларға пили жатады. Олар жаңаға пертактин және пили олар тыныс алу жолдарының эпителиіне жабысып адгезияны қамтамасыз етеді. Және трахеалды токсин немесе пертусис токсин бұл тыныс алу жолдарының шырышты рецепторларын тітіркендіреді. Және нейротоксин бұл миокард жасушаларына әсер етіп зақымдайды. Және капсула түзу қабілеттілігі бар. Ауырғаннан кейін иммунитет тұрақты болады, өмір бойы сақталады. Бұларда олар агличинация реакциясында, прецепитация реакциясында және КБР-да анықталатын антиденелермен синтезделеді. Бұл антиденелер ауырып жазылған балаларда анықталады. Микробиологиялық диагноз қою үшін зерттеу материалдарын жөтел кезінде жоғарғы тыныс жолдарының шырышынан аламыз және қан сарысуын аламыз. Зерттеу материалын екі түрлі тәсілмен алуға болады: тампонды тәсіл және жөтел пластинкасы немесе жөтел табақшалары тәсілімен. Зертханалық диагностика қою әдістеріне бактериологиялық және серологиялық әдістер жатады. Бактериологиялық әдіс бұл негізгі диагноз қоюдың негізгі әдісі болып табылады. Бұл әдісте біз жаңағы алынған материалды, жоғарғы тыныс жолдарынан алынған шырышты тағы басқаны Бордежангу ортасына немесе көмірлі казеинг орталарына егіп 37 градуста 72 сағатқа инкубациялаймыз. Және де бактериялардың идентификациясы үшін флюорохроммен таңбаланған Бардателла пертусис пен Бардателла парапертусиске қарсы антиденелерді қолдана отырып ИФР реакциясын жүргіземіз. Ол жедел диагностикаға жатады. Келесі этапта біз табақшалардағы күмәнді колонияларды зерттейміз. Олардан жағынды жасап, біз микроскоптан грамм бойынша бояп микроскоптан қараймыз. Және осы таза дақылдан ферментативтік белсенділігін анықтау үшін уриазаға сынама жасаймыз. Және түрлік және типтік сарысулармен агличинация реакциясын қоямыз. Және эт-пептонды агарға себінді жасаймыз. Және келесі әдіс бұл серологиялық әдістер. Олар агличинация реакциясы, жанама гемагличинация реакциясылар арқылы, КБР және ИФА арқылы анықтауға болады. Көкжөтелдің алдын алу, оған спецификалық алдын алу жатады. Ол үшін жоспарлы профилактика жүргізеді. АКДС бұл өлтірілген вакцина. Ол 3 айлық жастан бастап 3 рет енгізіледі. Және шұғыл профилактика қолданылады. Ол үшін көкжөтелге қарсы донорлық иммуноглобулин немесе адамның қалыпты иммуноглобулині қолданылады. Ал емдеу үшін тетрациклиндер мен макролиттер қолданылады. Менингококк инфекциясы. Бұл ауа тамшылы жолымен берілетін және де клиникалық көріністердің кең ауқымымен, қызбамен, интоксикациямен, геморрагиялық бөртпемен және де ми қабығының іріңді қабынуымен сипатталатын жедел антрапонозды инфекциялық ауру. Олар Neisseria C тұқымдастығына, Neisseria туыстастығына жатады және бірнеше түрлері белгілі. Neisseria менингитидис, бұның өзінің 13 сиротоптары бар. Морфологиялық және тинкториалдық қасиеттері. Менингококктар ұсақ диплококктар. Бір-біріне ойыс беткейлермен қарап, кофе дән тәрізді жұптасып орналасқан. Менингококктар грамм теріс боялады, қозғалмайды, спорасы жоқ, пилии бар. Және жасанды қоректік ортада тұрақсыз микрокапсула түзеді. Қоздырғыш қоршаған орта факторларының әсеріне төзімді емес. Және ол 0,1% хлорамин ерітіндісінің, 1% фенол ерітіндісінің, және 0,1% сутегі асқын тотығын ерітіндісінің әсерімен 2-3 минуттан кейін белсенділігін жоғалтады. Менингококктар қоректік ортаға талғамды. Құрамында ақуыздар бар, қоректік ортада өседі.
ортаға амин қышқылдары, қан сарысу немесе қан қосылу керек. Сарысулық агарда менингококк колониялар ұсақ, диаметрі 0,5-1 мм, нәзік, сәл дөңес жартылай мөлдір, өтпелі жарықта көкшіл болып келетін, беті және шеттері тегіс жылтыр колониялар түзеді. Ортаның оңтайлы температурасы 7-7,4 және жоғарғы ылғалдылықты қажет етеді. Өсу температурасы 37 градус, 25 градус кезінде олар өсуді тоқтатады. Менингококктың негізгі патогендік факторы бұл капсуласы болып табылады. Бұлар капсуласы менингокок фагоцитозын нейтрофильдермен тежейді. Келесі бұл пилилер. Бұлар қоздырғышын мұрын жұтқыншақ эпителиоциттерінің бетіне жабысуын қамтамасыз етеді. Және иммуноглобулин А протеаза. Бұлар біріккен аймақтағы иммуноглобулин А молекуласын ыдыратады. Және бактерияларды антидене әсерінен қорғайды. Және липополисахаридтер, олар эндотоксиндер. Бұлар клиникалық белгілерінің негізгі көріністерін шақырады. Мұнда менингококты инфекцияны лабораториялық диагностика жүргізудің алгоритмі берілген. Микробиологиялық диагноз қою үшін бұларға экспресс әдістер, бактериоскопиялық әдіс, бактериологиялық әдіс және серологиялық әдістер қолданылады. Зерттеу материалы ретінде қан, жуын сұйықтығы және мұрын қуысының шырыштарын алып, оларды микроскопиялаған кезде біз нейтрофильдердің ішінде немесе жасушадан тыс орналасқан нестерияларды, яғни диплококтарды анықтаймыз. Алынған материалдарды бірден қанды агарға, және құрамында ристамицині бар агарға, және антибиотиктері бар агарларға себінді жасаймыз. Және құрамында көмір қышқылы газы жоғары атмосферада 37 градуста инкубациялаймыз. Серологиялық әдіс. Сұйықтықтағы еритін бактериялық антигендері немесе қан сарысуындағы антидененің анықтау үшін қолданылады. Антигендерді анықтау үшін ИФА РИА қолданылады. Менингокок жұқтырған науқастарда сарысуда спецификалық антиденелер анықталады. Менингококты инфекцияның вакцина профилактикасы. Оларға А тобындағы менингококты полисахаридті құрғақ вакцина қолданылады, және АС тобындағы менингококты полисахаридті құрғақ вакцина қолданылады. Бұл екі вакцина да 18 айдан асқан балаларға менингокок инфекциясын алдын алу үшін қолданылады. Ал әкімшілік аумақта немесе менингокок инфекциясы ошақтарында эпидемиологиялық көтерілу кезінде қолданылады. Және Меккеге баратын қажыларды вакцинациялау үшін ақшта шығарылған CYV-135 сератоп менингокок антигендері бар поливалентті вакцина қолданылады. Менингококты инфекцияның химия профилактикасы. Ошақта байланыста болған балаларға контактіден кейін, 7 күннен кейін кешіктірмей, 2 жасқа дейін жасалынады. Және менингокок тасымалдаушыларын 4 күн ішінде ампицилинмен, рифампицинмен немесе цефтриаксонмен жасына сәйкес бір рет салады. Шұғыл алдын алу. Вакцинасы жоқ басқа топтардың менингококтарынан туындаған инфекция ошағында 7 айлық жастан бастап 7 жасқа дейінгі балаларға контакты болғаннан кейін 7 күннен кешіктірмей адамның қалыпты иммуноглобулин енгізіледі. Ал вакцинацияланған ұжымдарда бак карантині орнатылмайды. 1 жастан асқан балаларға иммуноглобулинге тексеру және енгізу жүргізілмейді. Иммунитеті. Жайылған формалардағы инфекциядан кейінгі иммунитет өте қарқынды және тұрақты болады. Бұл жерде қайталанатын аурулар мен рецидивтері сирек кездеседі. Ағзаның иммундық реакциясы көбінесе жасушаның әртүрлі антигендеріне, антиденелердің түзілу қарқындылығына байланысты. А және С серовалларының полисахаридтік антигендері жоғары иммуногенділікке ие. Б серовары полисахаридтері иммуногендік емес. Иммунизацияланған ананың антиденелері ұрыққа трансплацентарлық жолмен берілуі мүмкін. Және ол 50% жағдай балаларда туылғаннан кейін 2-6 ай ішінде анықталады. Назарларыңызға рахмет.